Астана Экспо ұлттық компаниясының миллиардтаған қаржысын қарпып, қалтаға басқан күдіктілерді сотқа дейінгі тергеу аяқталды. Нәтижесінде 10 миллиард теңгеден астам қыруар қаржының қолды болғаны анықталып отыр. Бұл туралы бүгін мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасы Қайрат Қожамжаров мәлімдеді. Сала басшысының айтуынша, дәл осы жемқорлық дерегіне байланысты 24 адам жауапқа тартылмақ. Айта кетейік, тергеу барысында компанияның бұрынғы басшысы Талғат Ермегияевтің өзінің 4 миллиард 200 миллион теңгені қолды қылғаны анықталған. Доказано, что лично господин Ермегияев... Талғат Ермегияевтің тікелей 4 миллиард 200 миллион теңгені иеленгенін растайтын дәлел жеткілікті. Бұған қоса Экспоның ақшалай қаражаты есебінен активтер алу секілді мәселе бар екенін еске саламын. Яғни қонақ үйлер, автокөліктер және тұрғын үй кешендерінің активтері. Естеріңізде болса, күдікті Талғат Ермегияев маусым айынан бері үй қамақта отыр. Егер сот оны кінәлі деп тапса, дүние мүлкі тәркіленіп, 7 жылдан 15 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы бек мүмкін. Бұған қоса 5 жыл мерзімге дейін мемлекеттік қызметтен шеттетілетіні тағы бар.